Ё-ма, қайырлы таң. Ты теперь пацан, ты теперь с улицы, С улицы. а А кругом не снег. Қалайсың, досым? Телефонмен бір қыздар ұқсап амандасқанбыз ше. Сол ғой. Ассалаумағалейкум. Өмір ғой енді, не істейміз? Біз қаяққа шықтық, ағайындар? Біз, короче, кеттік. Біз шетелге кеттік, короче. Қайда? Корея. Біздің шетелдік бауырымыз қайда? Қазір. Ақтөре, көрімдік қанша берейін деп жатсың? Ё-моё, мына көрімдік қалай береміз, достар, ё. Көрімдік неше береді екен енді, не дегенмен боец. Кім Ақтөре. Потолок қойды? Әрбір қаланың бұрышында Ақтөренің суреті ілініп тұр Жоқ, бүйтіп. Потолок кім қойды енді? Потолок, танымайсың негізі, сестрам қойған. А, вот қызбен таласпай қояйық оны, өзіміз. Ой, Өзіміз ой, қоямыз. Достар, Е, жоқ, жоқ, жігіттердің арасында қоямыз ғой қазір. Давай, давай, көрейік енді. Ей, арыстан. Мына жақта тағы, ойбой, ойбой. Шыға бер, Мұса. Ой, ой. Не деген мыналар топчиктар, ей. Амансың ба? Не деген топчиктар мынау. Ассалаумағалейкум. А, талай қыз жылатқан жігіттер ғой мыналар, ей. Махаббаттың құрбандары. Бірақ біреу дым, жарайды, ештеңе демей, өзім де жетісіп тұрған жоқ екенмін ғой. В общем, төртеуміз шетелге кеттік. Мұса бізді Жалғыз краш осы енді. Осының арқасында жүрген. Осы кісінің стористерін бақылап жүрсеңіздер, бүгін қалай құлағанымыз, қалай құламағанымыз, бәрін айтып беретін боламыз. Жұма қабыл болсын, баршаңыз аман болыңыздар. Негізі басқаша хабар керек еді. Әумин, әумин, әумин. Барсаң айтпайсың ба, ұйықтай бермей, ұйықтағанша. Жұма қабыл болсын, ағайын, бауырлар. Осылай, ағайындар, тағы да келіп қалдық Пикқа. Осы жерден киім аламыз біз только, себебі, өйткені бұл жердің киімі таза жуылған, носкиін береді, анаусын береді, скидкасы бар. Және де менің атымнан келсеңіздер, 20% скидка бар. Так что үлгеріп қалыңыздар, аккаунтын қалдырам. Бұл жақта неше түрлі киімдер бар, міне, мощный киімдер бар. Қызбен келсеңіздер де болады, барлығымен келсеңіз, детский де бар, достар. Міне, мына жақта, ағайындар, бәрі. Міне, скидка. В общем, былай, мына жақта вообще обслуживание вообще топ қой, прям барлығына. Короче, Инстаграм айтып жіберші, күшті, иә, бұл жер. Дейтін, иә, мынандай носки береді екен. Отзыв мына жерде, отзыв, кәдімгі шынайы отзыв қой, иә. Шынайы. Болды, аккаунт белгілеп кеттім, достар, давайте. Мұса, кеттік па? Короче, мына кисек. Бәрін айт. Бәріміз дайынбыз. Мына Мына. 27 жылда бір рет келе қойып едім, аяқ киімді ұмытып кеттім ғой. Аяқ киімі жоқ қой. Дайындалып барайын десек, енді қалды екеуі. А біз бара береміз пока что. Так, ассалаумағалейкум, бізге сәттілік. Ойбай, Мұсамен жарысамын мен қазір. Ауа райы тұман болып тұр. Алейкум, қазақ елі, қалайсыздар? Біз Алматыда осындай жер бар деп ше. Шымбұлақ, келіңіздер. Қырғызстан, Өзбекстан, Қарақалпақстан, Алматыда күтемін. Африка. Бұл жақ еще тегін шетелдіктерге. Мынау жақта кетті, мынау. Мына қараса, екеуі шыға алмайды.